қанша ішсем де маза ер емеспін. Күйзелістен ғой. Мә, бас жібер. Сен маған көмекті саласың ба? Әрине. Қолымнан келгенше бар көмегіңді аямаймын. Жақсы ма? Рахмет. Екеміз ана мені соғылған көлігімді алып келейікші қалаға. Сосын өзіміздің көлік орталығынан жөндейге. Көлікті жөндеген дұрыс, Алтай, бірақ ертең барайық. Дәл қазір екеуміз үйімізге қайтайық. Досым деп сен жаңа не айттың? Бірге барам қайда болсын деп. Иә. Мен түсінесің ғой, үйде әйелім күтіп отыр. Кешір, әйелім күтіп отыр ба сені? Е, Алтай. Әлі әйелі тосып отыр. Қоймадың ба? Менің де көрмегенім көп екен. Сен не? Мені мазақ қылайын дедің бе? Өй! Үргөт! Әке! Жам аузыңда! Не болды, әке? Не болды? Түк білмегендей бола қалуын. Жүр! Жүр, мен саған қат көрсетейін. Мен жазды ол сонша! Кет бұл! Мақсат, Сәуле екеуінің бір күнде кеткенін қарамайсың ба? Құдайым-ай, ана қаққан адам тіпті тоқтап көмектеспепті де. Мүмкін көмектескенде аман қалар ма еді? Сондай қаныш жерді жер қалай көтеріп жүреді екен. Иә, байбіше. Алланың рақымы түсіп, қанішерлер жазалана ма деп едім. Байқайым, бұның арты құрдымға кеткелі тұр. Камера де жоқ, куәгерлер де жоқ. Бұның бәрін Алтайға қалай жеткіземіз? Дәрім. Ей, тоқта, қазір. Дәрім, дәрбеш. Мә, үш. Қазір. Үш. Қазір. Мұнау, не мұнау? Ақе, не бұл сонша ашуға? Мұнау не деймес саған? А? Үндемейсен, айтқан ішініңді қазір не білдірдің? Айтар Алтай, ешнәрсе білдірген жоқ мұн? Шамал түртіп алдым, бір екі күнде бітетін нәрсе ғой, түгімес қой. Түгімес? Ей, ішім сезіп тұр. Бір нәрсені білдіргенің ішім сезіп тұр, ішініңді айтқаны. Жарайды, әке, бәрін айт берем. Айт. Айтпағанда қайда барасың, айтасың. Да.
Қайғыңның отын арақпен жуам десең қателесесің балам. Арақтан жұбаныш таппайсың. Мен өзегім өртеніп барады әке, түсінесіз бе? Мағанын түсіну қайда? Бүгін менің қызым мен немеремді өлтірдіңіз бе? Мен не түсінеді дейсің? Сәуленің аруағы үшін, анау өмірге келмеген сәбиің үшін өз-өзіңе кел, көтер басыңды, көтерші. Міне осылай, жаным, осылай. Алла әділетті. Жасаған істер үшін олар әлі жауап береді, жаным. Ұқтың ба? Жүр, жүр, ұйықтай. Жүр, жүр, көкім, жүр. Демек келістік қой. Таңертең менің адамым көлікті алып келеді. Я сен оны кеше күнмен жөндеген боласың. Ескеретін бір нәрсе, ешкімге аузыңды ашуыма. Мені білесің, еңбегімнің өтеуі болады. Ренжітпеймін. Қалай бетіме жіберіп алдым. Осылай боларын неге ертерек ойламадым? Е? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Әсет Батырхан осыз ба? Е? Мен Алтай Жұбановпын. Өзім де сізді күтіп отыр едім. Отырамыз. Қайғыңыз ортақпын. Рахмет. Айта беріңіз, тыңдап тұрмын. Не білесіз, не көрдіңіз? Мен шынымды айтсам көп нәрсе есімде жоқ. Есімде қалған айтайыншы. Сіздер соққан көліктің маркасы немесе номер есіңізде ме? Маркасы дейсіз бе? Ол қара түсті жеңіл автокөлік болды. Бірақ машинаның нөмірі маркасы есімде жоқ. Бұл әрине жағдайды қиындатады. Қалай? Қылмыскерді табу мүмкіндігі аз деген сөз. Егер куәгерлер болса, басқаша болар еді, немесе бақылау камерасы болғанда. Өзіңіз көргенде, бірақ бізде бұның бірде жоқ. Сонда да ешқандай бақылау камерасы жоқ па? Өкінішке орай сол жерде болмады. Құдайым. Мен бірақ, мен ол жігіт көрсем танимын. Машинаңда енді қырынан көрсем танимын. Мен сізді жақсы түсініп отырмын. Сізді босқа үміттендіргім келмейді. Сөзіме сеніңізші. Тәжірибеге сүйеніп айтып отырмын. Куәгерлер болса басқаша болар еді. Бірақ мұндай жағдайда мүмкіндік аз. Енді ол бостандықта жүре ме? Не істеуіміз керек сонда? Біз енді қолымыздан келген бәрін жасаймыз. Тергеу жүргіземіз. Әсет Батырхан, өтініш.
Қайырлы таң, әке. Осы менген сенен не қайыр? Бала кезімде дұрыс тәрбие бергенде мүмкін мұндай болмас бетті. Дұрыс айтасы, әке. Дұрыс айтасы. Мені ғана тірлігім жабылатын шығар. Мен кеше сол оқиғаның соңы немен аяқталғанын ұмытамын. Мойныңда екі адамның қаны бар. Олай ма? Осыдан кейін қалай жер басып жүрсің? Әке, ант етем, бұдан бұлай арақты аузым алмайым. Осы сөзді айтып, қанша рет ант ішкенің есіңде ме? Шын айтам, осы жолы соңғысы болды. Енді же жақсылап тыңдап ал. Бұл жолы да құтқарам. Бірақ бұл ең соңғы рет. Рахмет, әке. Рахмет. Көзімі көрінбей жоғалыш. Аха. Көргім келмейді сен. Е. Я, я сөз берген білем ғой, бірақ бүгін уақыт болмай тұрған. Қалай барамайсың? Барам деп едің ғой. Аяқ астынан бір көлік шығып қалды. Соны жасау керек. Енді өзің де түсінесің ғой. Аяқ астынан болған жұмыстың ақшасы көп болады. Жақсы. Аздап тамақ ішіп ал. Тамақ ішпесең болмайды. Ештеңе ішкім келмейді, тәже. Қой, ұлпан, болмайды. Тамақ ішу керек. Әде мен сенің жақсы көретін құймағыңды пісіріп берейін ба? Айтшы, не жегің келеді? Айта ғой. Тұра ғой. Тәже, ештеңе де ішкім келмейді. Ештеңе керек жоқ маған. Болды, жылама. Жылама, құлынып, жылама. Жылама. Тамақ ішпесең болмайды, тамақ ішіп. Қой бол, жылама, қой ол. Алтай. Отыр. Мұнда не істеп жүрсің, а? Мен саған бүгін бара алмайын деп айттым ғой. Ақшадан қысылып кеттім. Жағдайың қалай? Мәз емес. Полицияға бардың ба? Бардым. Не дейді? Бейне бақылау камерасы жоқ дейді. Куәгерлер жоқ дейді. Қиын болған екен, ә? Енді не сонда анау оңбаған? Осылай жазасыз жүре бермек пе? Жоқ. Мен оның жазасын тартқызбай қоймаймын, Данияр. Алтай.
жігіттер жерлеу рәсіміне деп біраз ақша жинап қойған. Сосын өзімнің осы айдағы жалақым бар. Соның бәрін қосып дайындап қойдым. Жүр. Досым, рахмет. Сосын... Рахмет саған. Саған қалған көлікті көр. Жүр. Бастық тезірек жасаңдар деп тапсырма беріп кетті. Соған қарағанда мына көліктің иесінің ақшасы көп ау деймін. Мына көлік. Не болды? Осы. Не осы? Кешегі Сәуле. Сәулекемізді қаққан көлік осы деймін. Айбұған, Айбұған. Алда енді кімге қоңырау шалмақсың? Рамазан, кеше осы машина қақты бізді. Кімге қоңырау шалып жатсың? Полицияға кімге қосады? Тұра тұр, ешкімге де қоңырау шалмайсың. Е, Рамазан, сен... Бұл көліктің иесінің кім екенін білесің ба? Бір сәтте тауып ал, жермен жексен қылады. Сенімен қоса, мені де жоқ қылады. Ей, маған бәрі бір Рамазан кім болса болсын. Кіммен байланып жатқаныңды білмейсің. Ақымақсың. Алло. Алло, Әсет Батырханұлы. Мен ғой. Жуанов. Алтай, Алтай. Иә, кеше көлікті таптым. Сен не бірдеңе пісірмекшісің бе? Түнде ғана ауырып отыр едің ғой. Одан да жатып демалмайсың ба? Ұлпан әрі татпай жүр. Мұна тәтті құймақ пісірсем, жейме дегенім қой. Оның үстін өзің білесің. Қол құсырып отыр. Отыр. Раушан! Әй, әй! Раушан! Ұлпан! Ұлпан! Ана бөлмеде үстелдің үстінде апаның дәрісі бар. Алып кеш! Қазір! Қазір мен жедел жәрдем шақырайын. Керек емес. Қазір басылады, қазір. Әр. Хакел. Мадармед. Ой, әжетай мені. Ей, но. Ауырмашы. Қапсып қалған ғой. Ауырмашы. Чүк болды, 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 болды. Иә, бұл көліктің жол апатына түскен анық енді. Анық болмай көрініп тұр ғой. Мен миллиондаған машинаның ішінен бұны қайтадан тауып бере аламын сізге, осы машина. Алтай, қайда жоқты айта бермеші? Тергеуші мырза, бұған сене бермеңіз. Бұл кеше басын жарақат алған адам ғой. Енді соған көліктің бәрі сол жақты болып көрініп тұр. Рамазан, қойсайшы. Бұл көліктің иесі елге танымал, құрметті кісі. Ол кісі ондай іске бара қоймайды. Ондай бару мүмкін емес. Мүмкін бе, жоқ па, сараптамадан кейін білетін боламыз. Ал қазір бұл көлікті біз алып кетеміз. Алып кеткені қалай? Бұл жеке меншік жер ғой. Жеке меншік болғанда бұл көліктің адам өліміне қатысы бар. Жеке көлік болып тұр. Сондықтан көлік иесін алдын ала қорғаудың қажеті жоқ. Бұнда қолыңыз қоя салыңыз. Түсіп кеттік. Сен осы істегеніңе өкінетін боласың. Жұмыстан шығарылдың сен. Әжемді көргенде қатты қорқып кеттім. Ол да бізді тастап кете ма? Ол не дегенің? Бәрі жақсы болады. Дәрігерлер айтты емес пе? Ертең ақ үйге жібереміз деді. Ата, мен су ішіп келейін. Бар ғой. Алтай, апам қалай?
жаман емес. Тыныштандыратын дәрі берген соң, ұйықтап қалды. Жарайды. Ертең жерлеу рәсімі. Апаңа қатты уайымдауға болмайды. Өзіңде не жаңалық? Көлікті таптық. Мүмкін емес. Мүмкін болып тұр ғой. Әлемде әділдік бар екен. Мені көрдің бе? Енді ол оңбаған. Өз үстіне жауап беретін болады. Алланың бізге деген пендесіне көзі түсу екен ғой. Е. Айтшы. Е, қан. Шақырдың ба? Дәл шыр. Хабар бар ма? Әзірге хабар жоқ. Сараптама жібердім. Жапа шеккен адамдардың көлігіне жағып қалған баяудың түсін салыстырып анықтаймыз. Алдын ала болжам жоқ па? Алдын ала болжам бойынша бұл көліктің жол апатына түскеніне бір тәулік уақыт болған. Түсінікті. Жақсы онда, сараптама нәтижесін күтейік. Жақсы. Шай іштіңдер ме? Айнұр, көршілердің табағын апарып бердіңдер ме? Иә. Мақсат. Қалайсың? Жақсы болып қалдым. Ұлпан қатты қиналып жүр. Мен де Ұлпанды уайымдаймын. Ойласам, жүрегім қақайырлады. Ойында не бар екен, қайдан білейін? Мақсат, сен ауылға өзің қайта берсең қайтеді. Мен әзірге осында болайын. Немерем көз алдымда жүрсе, жүрегім тыныш болады. Дұрыс айтасың. Сөйтейік. Не істеп тұрсың сен? Жинап жатырмын. Мен саған жина деп айттым ба? Мен таман жеп болған жоқпын ғой. Мен сізді болған шығар деп ойладым. Кешіріңіз. Ойлап қалсам, топас басында ойланатындай ми бар ма өзі? Тауықтай ми ыдыс жууға ғана жетеді. Оны өзің қатырмайсың. Жаным, сен тым қатты кеттің. Енді жұмысшылармен қалай сөйлесу керек екенін үйретші маған тағы. Арман, саған осы не болып жүр? Не болып жүр маған? Білмеймін ғой, соңғы кездері
тым күйгелек болып кеткенсің. Жұмысыңда бірдеме болып қалды ма? Жұмысыңда бәрі жақсы, араласпа деп қанша рет айту керек? Әке! Сен қайдан келіп қалдың? Ұрпаңызды аршы. Енді сен де маған ақыл үйретейін дедің ба? Аузыңа анаңның сүті кеппей жатып. Айтанаға жинап алып кетсін. Әкең не болды? Құлыным сол. Әкең ренжімеш. Жай әшейін жұмысында шаруалар дұрыс болмай, соған мазасызданып жүр. Біз алаңдамасын деп айтпай жүр. Экспертиза жол апатына себепкер болған көлікті анықтады. Айттым ба өзіңе. Миллион көліктің ішінен танимын деп. Есі кім екен? Есі Арман Әшіров деген азамат. Ол кім? Қаламыздағы атақты кәсіпкер, өте беделді адам Сәбит Әшіровтың ұлы. Біліп едім осы адам болады. Хайуан. Қалайған осындайлар жер басып жүрді екен. Асеке, бір жазасын бересіз ғой. Енді шын айтса, оны сот өзі шешеді. Біздің қолымыздан келгенін бәрін жасап отырмыз. Әзірге жанармай бекетіне қызметкерлерден жауап алып жатырмыз. Олар не дейді? Олардың айтуы бойынша сол күні Әшіров мас болған. Оланбағаның түрін ешқашан ұмытпаспын. Сәулекеміз қанға боялып жатқан кезде бүйтіп бүлк етпей қарап тұрды. Айуан. Мен ол сұмарайдың жазасын мейлінше толғалады деп үміттенем осы екен. Не болды? Арман Сәбитұлы, сізге мына жерде адамдар келіп тұр. Мен айттым ғой, ешкімге бос емеспін деп. Арман Әшіров. Сіз кімсіз? Ішкі істер бөлімінің тергеушісі Әсет Батырханұлы. Не керек? Сізге қоятын сұрақтарым бар. Көрдіңіз ба? Шештім дегеніңіз қайда? Сен өзіңді кім деп тұрсың, күшік көк. Әке, мені түрмеге отырғызады ғой, түсінсеңізші. Қане осы жер дедім мен саған кімнің. Әке, мен... Жоғал. Жоғал, ойлануға мұрсат бер. Жолбан, Марат шақырып жүрші маған. Қалай, отбасы аман, балалар, немерелер? Жүріп атырмыз. Аман ба? Шүкір. Біреу жаңа компьютер әпір дейді, біреу көйлек әпір дейді. Ананы айтады, мынаны айтады, әйтеуір тапқан табысымыздың бәрін соларға жаратып жатырмыз. Иә, балаларды қазір қағып бағу оңай емес. Арман тағы да бір нәрсе бүлдіріп қойды ма? Дәл солай. Марат, саған менің бір ұсынысым бар.
қомақты қарыз табуға болады. Балаңа компьютерді әпересің, әйеліңе, қыздарыңа көйлекті алып бересің. Қомақты болғанда қанша сонда? 20 миллион. 20 миллион? Теңге. Аз ақша емес әрине, сонда не істеу керек? Мәселе сонда үш нәрсе істемейсің. Сонда қалай? Солай, тыныш отырсаң болды, түрмеде. Түсінбедім, Сәбит Ниязұлы. Арман соншалықты не білдіріп қойды? Жол апаты. Енді былай қажетті адамдар тауып сөйлесіп, келісіп бір нәрсе істеуге болатын еді ғой. Сонда Арманның кінәсін өзіңіз мойныңа ал дегіңіз келіп тұр ма? Міне, ақылды адам мәселенің мән-жайын айтқызбай ғой түсінеді. Солай, Марат, сен өзің бәрін де түсініп отырсың. Шарт ақшасын қазір берем. Шарт ақшасын соттан кейін әйелінің қолына ұстатам. Бар болғаны бірнеше жыл отырып шығасың. Есесіне отбасым тарықпайтын болады. Әсет Батырханұлы, шақырдыңыз ба? Е, Алтай, шақырдым. Келі отыр. Не жауап болады? Бір мәселе болып тұр. Бүгін маған Марат Бақтияров деген азамат келіп, кінәсін мойындап кетті. Марат Бақтияров? Иә. Ол кім тағы? Әшірефтің көлік жүргізушісі. Міне, оқысаңыз болады. Мен Марат Бақтияров 1960 жылы туғанмын. Жол апаты оқиғасы болған кезде Мерседес С-класс көліктің рөлінде отырғанымды мойындаймын. Мынау ол емес қой, мынау 1969 жыл. Мен өз көзіммен көрдім. Ол біз қатарлы жігіт болған, Асеке. Мүмкін шынымен де Бақтияров болған. Қалай шынымен, егер де мен Арман Әшіровті көріп тұрсам рөлді, мен қатарлы жігіт ол. Мен болсам, нақты солай айтпас едім. Қанша дегенмен басыңыздан жарақат алдыңыз. Мүмкін ол кісі сізге солай елестеген болар. Асеке, сіздің мен әзілдеп тұрсыз. Менің әйелім, балам өлді жол апатында. Мен есімнен әлі кеткен жоқпын, ауысқан жоқпын. Сабыр сақтаңыз. Тергеу барысында біз бәрін анықтаймыз. Көріп тұрмын қалай тергеп жатқандарыңды. Дәл солай болғанына сенімдісіз бе? Иә. Сенімдімін. Көлікті айдап келген Арман деген жігіт болатын. Арман? Иә. Екі-үш күн уақыт өтті. Енді өзі ғой мына жерге келіп алып, мені кім екенін танисыңдар ма? Мен Арман Әшіреппін деп бәрімізге айқайлап басына көтерген мына жерді. Егер сенбесеңіз, сол күні жұмыста Жандос деген досым болатын. Жандос, келші өтініш. Келші. Отыршы. Иә. Өткенде мына жерде Арман деген жігіт емес пе төбелес шығарған? Иә, дәл солай. Сіз полициядансыз ба? Жоқ. Жоқ, бұл кісі полицияда емес екен. Арман соққан көліктің иесі екен. Кешіріңіз, артық айырылғасын. Ия, қателеспесек, алдында осы жерде Арман деген жігіт мазамызды алып шу шығарған болатын, айқайға салып. Басқа ештеңе білмеймін. Біздің бар көргеніміз, білгеніміз осы. Рахмет, жігіттер. Маған біраз көмектестіңдер. Міне енді кеткелі жатыр. Ақылды бол. Әкеңді тыңда. Әжеңнің мазасын ала берме. Оған көп айыптауға болмайды. Ата, уайымдамаңыз. Ертең әкем екеуміз
әженің көңілін сұрап, ауруханаға барып қайтамыз. Сені жалғыз тастамайым деп қалып ет. Көрмейсің бе? Ауруханадан бірақ шықты. Қой, екеуміз тұра берсек, жылап сұқтап қаларымыз. Жаным сол. Жақсы болды, е? Ал, кеттім. Сен екезімсіз ерігі деген не екен білмеуші едік. Атым Самира, естіп пе едің? Иә, сендер туралы неше түрлі әңгімелер естіп жатамыз. Иә, біздің топ жылы әңгіме көп. Бізден бәрі қорқады. Бізге қосыласың ба? Бізде сондай қызық. Неге қосылмасқан? Мына сек. Естіңіз? Иә, сендім. Көлікті айдап келген Арман деген жігіт болатын. Мен Арман әшіріппін деп бәрімізге айқайлап басына көтерген мына жігіт. Түсіндіңіз бе? Менің әйелімді өлтірген Арман әшіріп. Ешқандай да Марат Бақтияр деген емес. Ол сөзіме бәрін ант беріп тұр, куә беретін адамдар бар. Өзіңіз біліп отырсыз. Иә. Ойындамаңыз Алтай. Бәрі де заңға сай болады. Әйеліңізді өлтірген адам әділ жазасын алады. Иә. Асеке, рахмет сізге. Ұлпан, сенің анаңды қайтыс болды, ал әжеңді ауруханада жатыр дейді, сол рас па? Рас. Ал сонда әкең қайда? Білмеймін. Оның маған қарайтын шамасы жоқ қазір. Анамды өлтірген қылмыскерлерді жазаламақшы. Әділдік бар екен, Данияр. Шындық бұл шақта. Келсін, жүзім өліп қазір жазасын тартамыз. Бәрі жақсы болады. Сен кімсің? Сен кімсің деймін? Арман қайда? Жұбанов мырза! Жұбанов мырза, тыныштық сақтаймыз. Арман қайда демесі ба? Егер де тағы да ескерту алатын болсаңыз, сот залынан кетуге мәжбүр боласыз. Мен бәрін. Сабыр етіңіз. Орындарыңыздан тұрыңыздар, сот келеді. Сен не сатып алған ба не? Арман қайда демесі ағам? Сабыр етін. Ұятсыз. Бұл ол емес қой, көлікті мен білем қой, мұна болған жоқ қой. Кешіріңіз, мұна ол адам емес. Тыныштық сақтаңыз. Мұна ол адам емес. Орындарыңызға отырыңыздар. Тыныштық сақтаңыз. Сот мәжілісін ашық деп жариялаймын.